Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысушылар онлайн тіркеуден өтті. Өтінім қабылдау электронды түрде жүзеге асты. Яғни сынақ тапсыруға ниеттілер қабылдау комиссиясына келмейді, құжатта тапсырмайды. Оның барлығын смартфон арқылы орындауға болады. Ол үшін арнайы қосымша әзірленген. Пилоттық жоба әзірге Нұрсұлтан қаласын ғана қамтып отыр. Жеке куәлік, өтініш 3-4 сурет, және туу туралы куәлігімен тіркелетін оқушылар үшін өзі білім алатын орта білім беру ұйымының анықтамасы. Тестке қатысу үшін осындай құжаттар керек, бірақ оны үйден шықпай-ақ онлайн рәсімдеуге болады. Ұлттық тестілеу орталығы ұбытыға қатысатындардан бірде-бір құжатты талап етпеу үшін пилоттық жоба әзірледі. Ол Digital ID қосымшасы арқылы онлайн түрде цифрлық сәйкестендіру арқылы жүзеге асырылады. Пилоттық проект тек қана осы елордамызда болды. 700 адамды өткіздік сол жоба арқылы. Енді бәрі жақсы өтсе, наурызда келесі тестілеуде Қазақстан бойынша бірде мұғалім, бірде оқушы құжат тапсырмайды. Егер жеке куәлігі болса, барлық онлайн түрінде өтеді. Биыл талап та жоғары, бақылау күшті. Арнайы құрылған мониторингтік топтың тәуелсіз бақылаушылары сынақтың әділ өтуін қадағалауда. Былтыр тесттің алғашқы күнде 5191 смартфон алынса, биыл бір күнде еліміз бойынша 150 оқушы телефонмен ұсталды. Бұл қатаң бақылаудың нәтижесі, дейді ұлттық тестілеу орталығының мамандары. Бірінші лекте 630 талапкер емтихан тапсыру қажет болатын. Оның 15-і емтиханға келмеді. 6 талапкер білім және ғылым министрлігінің өкілдері акт жасауы арқылы ұялы телефонды қолданғаны үшін аудиториядан шығарылды. Тестке қатысуға республика бойынша 95 мың оқушы өтінім берген. Тестілеудің алғашқы күнде 10 мыңнан астам оқушы сынақ тапсырса, бүгін 25 мыңнан астам талапкер бақ сынады. Осы төрт рет өткенмен жақсы деп ойлаймын. Біріншіде өткен бірінші дайындалу, сосын основной нені құлатқаннан кейін де оның перезачи дегенде негізі интернет төрт болғаны дұрыс деп ойлаймын. Аудиторияны көру, шәкірттерді көру, негізі жалпы қалай ұбытының форматы қандай екенін соның бәрін көру мақсатымен келіп отырмын. Бар білімді тексеруге және де негізгі күшті мен осы маусым айында болатын ұлттық бірыңғай тестке саламын деп ойдамын. Тестілеу құны 2242 теңге. Педагогикалық мамандықтар бойынша жоғары оқу орнына түсу үшін міндетті түрде 60, ал медициналық мамандықтар үшін 65 балл жинау керек. Басқа оқу орындарына 50 балл да жеткілікті. Ұлттық бірыңғай тестілеу елімізде былтырдан бері жылына 4 рет өтеді. Ол қаңтар, наурыз, маусым және тамыз айларына жоспарланған. Алғашқы кезең қаңтардың 20-сына дейін жалғасады, бірақ талапкерлер маусым айындағы нәтижемен ғана мемлекеттік білім беру гранты конкурсына қатысады. Ал қалғандары ақылы негізде оқуға ғана жарамды. Ақерке Берікбекқызы, Дәулетбек Әбдірахманов, ұлттық арна.